Оңтүстік Қазақстан облысында боран тоқтаусыз соғып тұр. Қар басқан жолдардың бірқатары аршылғанмен, Бірлік Жарықбас Қошқарата бағытындағы жол әлі жабық. Шымкенттің өз басында қоғамдық көліктердің қозғалысы қиындаған. Қардың қалыңдығы 30-40 сантиметрге жетті. Ал Қазгидрометтің болжауынша бүгін түнде ауа райы 25 градусқа дейін төмендейді. Шаян елді мекенінің жанында біздің қызметкерлер адам тасымалдың автобусты алып шықты. Оның ішінде 8 адам болды, оның ішінде 2 бала. Ол автобуздағы кісілердің бәрін Шаянға апарып тастады жылыту бекетіне. Қазіргі осы бүкіл асулардың бәрі біздің бақылауымызда.